ауыл партиясының өкілдері алды үгіт насихат жұмыстарын жалғастырып жатыр бүгін саяси ұйым атынан депутаттыққа ұсынылған кандидаттар ел ортадағы электротехникалық зауытқа барды ұжыммен кездесіп алды үгіт насихат жұмыстарын жүргізді саяси бірлестік өкілдері кәсіпорынның тыныс тіршілігімен және өндіріс орнындағы еңбек жағдайымен танысты кәсіпорын еңбеккерлері өздерін мазалаған сауалдарын қойып көкейдегі түйткілдерін айтты партия өкілдері қордаланған мәселелердің шешу жолдарын талқылады ал үйімнің өңірлерді аралап жүрген жұмыс тобы шығыс қазақстан облысындағы жылжайға ат басын бұрды көмір жылумен өсірілетін лимон және банан ананас бақтарын көріп баптаушылармен әңгімелесті мәселен лимон бағынан жылына он тонна өнім шығады дейді кешен жұмыскерлері сайлау алды үгіт насихат жүргізушілер жылжай мамандарына партияның тұғырнамасын таныстырып саяси науқанның жай жапсарына тоқталды мұнан соң ауыл партиясының өкілдері науқан барысын еліміздің солтүстік аймағында жалғастырмақ бұған дейін саяси ұйым, ұйымның белсенділері алматы қаласына жамбыл және абай облыстарына барған болатын